Үйде тізедегі ауырсынуды қалай жеңілдетуге болады? Сәлем достар, каналыма қош келдіңіздер. Видеоны соңына дейін көріп, каналыма жазылуды ұмытпаңыздар. Түрлі көріністердегі аяқ аурулары басым көпшілікті алаңдатады. Егде жастағы адамдар көбінесе тізе буындарының ауырғанына шағымданады. Хирургия немесе дәрілердің ұзақ тізімін қабылдау қымбат, қауіпті және әрқашан ең жақсы нұсқа емес. Сондықтан тізедегі ауырсынуды жоюдың ескі әдісін халықтық емдеу әдістерімен емдеуді қарастырған жөн. Тізедегі ауырсынудың ең айқын себебі оның зақымдануы. Созылмалы жарақаттар жаңбырлы ауа райында нашарлауы мүмкін ауырсынуды тудырады. Кенеттен соққылар қан тамырларын, сіңірлерді, шеміршектерді, тіпті нервтерді зақымдайды. Тізедегі ауырсынумен сипатталатын бұзылулар мен жағдайлар артрит, артроз, остеохондрит, остеоартрит, тізе асты кистасы, қысылған нерв, подагра. Көбінесе тізе буынындағы ыңғайсыздық шамадан тыс физикалық күш салу нәтижесінде пайда болады. Балама медицина рецептері үйде ауырсынуды жеңілдетуге көмектесетін халық рецептері қарапайым және әртүрлі. Көбінесе олар өсімдіктерден, дәрілік шөптерден әртүрлі компресстер. Ең көп таралған әдіс жас 40 қабат жапырағын түнде ауырған жерге жағу. Дегенмен, бұл әдіс ауру өршіген жағдайларда тиімді болу үшін тым қарапайым. Уақытпен тексерілген рецепттер: алма сірке суы және зәйтүн майы. Тізе ауруына алма сірке суы және зәйтүн майы қоспасымен ең табиғи емді қолдануға болады. Алынған қоспамен тізе айналасына уқалау арқылы массаж жасаңыз және теріңізге қоспаның сіңіруін күтіңіз. Бір ас қасық қыша, бір ас қасық балмен араластырыңыз. Бірдей мөлшерде ас содасын қосып, қоспаны ауырған жерге жағыңыз. Целлофанмен ораңыз. Компрессті түнде жасаған дұрыс. Ал таңертең сіз өзіңізді әлдеқайда жақсы сезінесіз. Йод, анальгин және арақ қосылған компресс. Бұл үшін қажет болады сұйылтылған медициналық спирт 40%-ке дейін, немесе арақ 300 мл, 10 мл мөлшерінде камфора спирті. Йод тұнбалары 5%-тік 10 мл, анальгин таблеткалары қаптама, яғни 10 таблетка. Жоғарыда аталған барлық ингредиенттер шыны ыдыста таблеткалар толығымен ерігенше араластырылады. Өнімді таза теріге жағыңыз. Мұны ыстық ваннадан кейін жасаған дұрыс. Дәрілік қоспамен емдегенде тізе буынына тиімді массаж жасау керек. Қолданудан кейін тізе 3-4 сағат бойы жылы шүберекпен жабылады. Ескере кететін жайт, халықтық емдеу әдістерімен емдеудің көптеген артықшылықтары бар. Олар ингредиенттердің қолжетімді болуы, дайындау және пайдалану қарапайымдылығы, төмен баға. Бірақ үйде өзін-өзі емдеудің кемшіліктері туралы ұмытпау керек. Сонымен дәстүрлі медицина рецептерінің көпшілігі дәрілік шөптерді қолдауға негізделген. Олардың көпшілігі күшті аллергендер болып саналады, немесе белгілі бір ауруларға қарсы. Бұл аллергияға бейімділігі бар адамдар үшін ескертілу керек. Әсіресе жүкті әйелдер мұқият болу керек және дәрігермен кеңескеннен кейін ғана баламалы рецептерді қолдану керек. Достар, видео сіз үшін пайдалы болған болса, каналыма жазылып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Келесі видеода кездескенше.